Шілденің 23-де 32-ші жазғы олимпиада ойындары басталады. Жапонияның Токио қаласы бұл тарихи оқиғаға 10 жыл дайындалды. Себебі 2011 жылы сайысты өткізуге өтінім жібергендермен 2013 жылы ғана нақты шешім шыққан еді. Дегенмен Токио 2020 олимпиадасы әлемдегі қиын жағдайға байланысты кейінге шегеріліп, биыл алауын тұтатқалы отыр. Қауіпсіздік шаралары да қатаң сақталмақ. Біз Токионың алдында 14 күн бүкіл сол олимпиадаға баратын спортшыларымызды 14 күн карантинде ұстаймыз. Сол спорттық базаларды бәрі жағдай жасап, сол оқу жаттығы жұмыстарын жабық түрде өткіземіз. Соның кейін чартермен бірінші рейс 16 шілдеде Токиоға аттанады. Екінші рейсіміз 28 шілдеде. Сөйтіп чартермен апарып, мынау сақтық шараларын қабылдап, сол спортшыларымыз аман есен апарайық деген сондай жоспар бар. Конечно, очень большая ответственность и әрине олимпиада ойындарында ел намысын қорғау мен үшін үлкен жауапкершілік. Қай спортшының болмасын басты мақсаты алты құрлықтың назары ауатындай айтулы жарысқа қатысу және жүлдегер атану. Бұл менің спорттық мансабымдағы маңызды оқиға. Было важно и волнительно. Самурайлар еліндегі сайысқа еліміз 27 спорт түрінен 96 жолдама ұтып алған. Араларында Ольга Рыпакова сынды 4-ші олимпиадасына бара жатқан тәжірибелі спортшыларымыз да бар. Биылғы лицензиялар саны Рио олимпиадасымен салыстырғанда сәл аздау дейді мамандар. Ол жылдары біз 104 жолдаманы қанжығаға байлаған едік. Мен үшін бұл 2-ші олимпиада болғаннан кейін өзінің қиыншылығын беріп жатыр. Біздің олимпиадалық цикл арасындағы 4 жыл болатын болса, қазіргі олимпиада арасы 5 жылға созылып кетті. Бір жыл пандемия өзінің керсі әсерін тигізіп жатыр. Оған қарамастан біз еңбек етіп, алдымызға қойған мақсатымыз бар. Соған өзімізді, бойымыздағы күш-жігерімізді жинап, алдымызға мақсатымызға қол жету үшін еңбек етіп жатырмыз. Енді басқа салмаққа қарағанда 70 кг барам өте қарқынды қарсыластар. Бір салмақты 3 олимпиада чемпионы қатысады. Әлем чемпионы бар, 2 әлем чемпионы. Тағы жүлдегерлер бар. Өте тартысты, қызықты салмақ. Кімнің бағы мен бабы сай келеді, сол алады. Биылғы олимпиадада спорттың 33 түрінен 339 медаль сарапқа салынады. Турнирдің тағы бір ерекшелігі жаңа 5 спорт түрінің қосылуында. Олар бейсбол, софтбол, скейтбординг, серфинг, жартасқа өрмелеу және карате. Осылардың ішінде қазақстандық спортшылар соңға талған екеуінде бақ сынайды. Кейбір спорт түрлерінен ұйымдастыру комитеті, халықаралық олимпиада комитеті, халықаралық федерациялар бір себептермен спортшылардың санын азайтты. Мысалы, жеңіл атлетикада біз Рио олимпиадасы 26 жолдама алса, қазір таңда бүгін 11 жолдамамыз бар. Екі еседен аз алып жатыр. Неге десеңіздер, жеңіл атлетикада нормативін өсіріп ұстады, спортшылардың санын азайтты. 2000-ден астам спортшы жеңіл атлетикаға қатысқан Риода, қазір 1900 ғана спортшы қатысып жатыр. Айта кетейік, бокста қазақтың салмағы атанып кеткен 69 келіде. Биыл ел намысын Абылайхан Жүсіпов қорғайды. Бұған дейін Бақыт Сәрсекбаев, Серік Сәпиев, Бақтияр Артаев, Данияр Елеусінов алтыннан алқа таққан салмақта өнер көрсету Абылайханға артылар ауыр жүк екені сөзсіз. Күні кеше Токиода өтетін олимпиада ойындарына қатысушы спортшыларымыздың киімдерінің де таныстырылымы өтті. Оны танымал қазақстандық дизайнер Салтанат Баймұхамедова әзірлепті. Киімдердің стилі мен қолданатын маталарды таңдау құқығы спортшылардың өздеріне де беріліп, барлығы ақылдаса отырып жасалды дейді ол. Бұл олимпиаданың ашылу салтанатындағы шеруге спортшыларымыз киіп шығатын формалар, оған бүкіл әлемнің назары ауатын анық. Сондықтан бізге де артылған жауапкершілік ауыр болды. Мен осы киімдер арқылы еліміздің сән әлеміндегі соңғы трендтерінен қалыс қалмайтынын дәлелдегім келді. Сол себепті спорт шик стиліне тоқтадым. Қай жағынан алып қарасақ та жарасымды деп ойлаймын. Наша страна
Сондай-ақ спорттан алтығырлықтың басталаманында көк байрағымызды бұйыл алғаш рет екі бірдей спортшы ұстап шықпақ. Женгіл атлетикадан олимпиада чемпионы Ольга Рыпакова мен бокстан әлем чемпионатының күміш жүлдегері Қамшыбек Қоңқабаевқа ел президенті салтанатты түрде мемлекеттік туды табыстады. Биылғы олимпиада шетелден келетін туристер мен жанкүйерлердің қатысуынсыз өтеді. Бұл қазіргі эпид-ахуалға байланысты ұйымдастырушылар қабылдаған шешім. Жаһандық жарысқа куәгер болу Жапон жұртына ғана бұйырып тұр. Онда да трибуналар тек жартылай толтыруы тиіс.